Шымкент қалалық Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Мұратәлі Қалмұратов жүргізген мәжіліс қуанышты мерекелік сипатта бағытталды. Жиналған қонақтар мен зиялы қауым өкілдері ата заңымыздың ел тұтастығы мен бірлігіне, татулық пен еркіндікке негізделгенін атап өтті. Еліміздегі барлық ұлт өкілдерінің түпкі тірегіне айналған конституциямыз алдағы уақытта да халық мүддесіне қызмет ететіні айтылып жатты. Бүгін біз қалалық Қазақстан халқы ассамблеясы жалпы мүшелері және төрағалармен бірлесіп 30 тамыз күнгі болатын конституция күнін және де осы мектепке барар жол акциясын өткіздік. Өздеріңіз білесіздер, ата заңымыз бізде 1995 жылы қабылданған. 24 жыл бойы біз осы заң шеңберінде жұмыс жасап келатырмыз. Әлемдегі ең дұрыс қабылданған жүйелі заңдардың, ата заңдардың бірі деп айтсақ артық айтқанымыз емес. Қазақ халқында өзі 7 жарғыдан бері бастау болатын заңдардың барлығы да бұл адамның құқығын және де бостандығын бірінші орынға қоятын заңдар болып табылады. Және де осы заң бүгінгі таңда өте жақсы жұмыс істеп жатыр деп айта аламыз. Шымкент қалалық Қазақстан халқы ассамблеясы, қалалық этномәдени бірлестіктері ай сайын қайырымдылық акциясын өткізіп келеді. Бұл жолы жаңа оқу жылы аясында 30-дан астам аз қамтылған отбасының балаларын мектепке керекті қажеттіліктерімен қамтамасыз етті. Сондай-ақ өзбек этномәдени бірлестігінің төрағасы Тахиржан Хакимбетов қазақ жұртшылығын атаулы мерекемен құттықтады. Қазақстанда 130-дан артық ұлт тұратын болса, бұл конституция барлығына бірдей, барлығыны заңмен қорғайтын бұл үлкен бір заң есептеледі. Соның үшін біз енді барлық Қазақстан халқы, Қазақстанда тұратын ұлттардың барлығы бірдей бұны сол үшін мейремлеп атырмыз. Соның үшін халықтың бірлігі кетпесін, халқының тыныштығы кетпесін, еліміз жұртымыз тыныш болсын, президенттеріміз аман болсын, ел басшылары аман болсын, халқымыз тыныш болып жақсы өмір сүрейік. Бүгін Әбдіғанат мектепке толық дайын. Ол өскенде әскери қызметші болғысы келетінін айтып, есейген шағында ел үшін қызмет ететін отансүйгіш азамат болатынын аңғартты. 21-ші мектепте оқимын, 3-ші класты бітірді, 4-ші класс қотты. Үлкен болса военный болам. Барлығыңызға рахмет, барлығыңызды мейрамдармен құттықтаймын. Не деймін, осындай адамдарымыз көбейе берсін, жақсылық жасаған, осы бала шағамыздың несі, төрт бала шағам бар, көп бала анамын мен. Осындай көмектер, жәрдем бергендердің бәріні біздің неғымызды Құдайдан қайтсын, барлығыңызға рахмет сіздерге. Не дейміз, осы бала шағамыз рахатын көрейік, осындай үлкен адам болсын, біздің бала шағамызда келешекте олар да бір өлерге жәрдем берсін. Кернебай Сапаров, Нұркен Джалбиев, Нар Ньюс.